армысыздар, ағайындар. Бүгін міне 99 ма бүгін? 99-ы енді мына біздің Жамбыл ағаларымызбен бүгін бір сіздермен бір сұхбат, өзара сұхбат қосырып, осы бір ата жолында қазір біздің өзіміздің арамызда бір болып жатқан жағдайларды бір айта кетсек, ай болады. Кеше хабар келген екен, өзінің бір жақын апасы қайтыс болған, туған апасы. Оның соның балдарын өсіруге көмектескен екен жеңдерін, соның үлкен ол қайтыс болды аяқ астынан деп. Соны енді айбала екеуміз арамыз енді байқадым, енді ойында ол қалай деген, енді қандай ол сынақтың мағынасы қалай деген сияқты болып тұр енді жас жігіт ойы. Сосын айболатқа түсіндіруінде, айболат, сенің қазір мына ата жолында қызмет жасап жатқаның, бұның бәрі Құдайдың алдында болды есептеуі бар ғой, бұл қуат. Сен тек бұл жерде сен қуатты, сен өзіңнің мына інілеріңе, өзіңнің мына өзі аталарыңа ғана қоса аласың. Ал енді қазақта айтқан жиен ел болмас деген деп, бұл неге айтылған деп, жиен ел болмас деген, біздерде біз мына қыз өрістейді, әке арқылы ғана қызға қуат қосылады. Кейін қарай қыз да өзінің әкесіне, өзінің жұртына, олана інілеріне, өзінің ағайындарына қуат беру үшін ол әкесіне ғана қуат бере алады кейін қарай. Осындай өзінің заңы бар. Сондықтан қазақта айтқан жиен ел болмас дейді. Яғни ел деген біздің ділдік, өзіміздің рулық қасиетіміз ғой. Оған қыз қуатты тікелей қоса алмайды. Сондықтан сен қандай жағдайда болмасын, кеткен қызға сен ешқандай оны жәрдем тек әке арқылы ғана бере аласың. Ал онсыз, әкесіз жәрдем бере алмайсың. Сондықтан бұл сынақ ғана өздерің жұртынан болып тұр деп. Сондықтан қазір осындай, мен де бір жағынан ойлаймын, сізбен осы жағдайларды талқылау керек қазақта. Міне біздің әрбір сөзімізде, нақылымызда тұрған Құран ғой, барлық Құранның үнімен сәйкес келеді. Қарап отырсаң, барлық нақылдарды зерттесең артында Құран тұр. Оның ішінде енді бір жасанды нақылдар да көп, кейіннен қосылған. Осындай жағдайда мен де өзімнің бір жағынан, енді сіздің де қызыңыз бар, білесің, енді қызыңыз бар, ол да өріс. Осыған айналып келгенде біз қыздарға не бере алдық? Енді әйтеуір екеуміз заман құрдасы барымыз бар жас. Не бере алдық қыздарымызға? Осы мына ата жолына келгендегі біздің мақсатымыз не? Осыларды да біз кереңірек талқылауымыз керек, сұхбат болу керек. Бірақ біз бұны ашып халыққа баяндай алмай жатырмыз. Себебі ол деңгейге біз жеткен жоқпыз. Біздің өзіміздің арамызда ол деңгей жоқ. Оны енді сіз өзіңіз байқап жүрсіз ғой. Қазір келіп жатқан енді үлкен кісілердің бар, енді мына кемпір болған, яғни кемпірлік түрі, мына Раушан бар, Марлан бар, Баян Сұлу бар, қарасаң бәрі енді мынау тақуалық ұстанудан, былай кемпір болудан, енді кемпірлік сипаттықтан сыртқыны ешқандай кемістік жоқ. Бірақ әжелік жоқ деп мен айтамын да. Ол қалай? Оны байқап жүрсіз ғой. Сізге тапсырма, ол әжелік. Енді оны мына жастар жағы төмен, бізден төмен түсінбейді, оны өзін қатар бағалау керек та. Біз қазір сынағанда не істейміз? Қазір біздер жастар, біздер сынайды. Осындай менде сынайтындар көп. Мен қазір өзімнің басымдағы жағдай туралы айтып жүрмін де, бірақ ол мен айтатын жағдайдың мен 50% айтып жүрмін. Өзім басымда болып жүрген жағдайлардың. Бірақ оны не үшін айтып жүрмін? Мен сол ол өзімнің отбасымдағы болып жатқан, мейлі құдай жігіттері болсын, қазір өз көздері тірде сол естісе екен, немесе соны айтып бұны отырған бір өзінен төмендегілер жамандаса екен деп жүрмін да. Мына жамандағанда күнәларын алады ғой, күнәларын ақтыласын деп жүрмін. Ал енді ақыретке өткенде оған қандай сөз болсын айтылмайды. Бұл ақыреттік емес қой, ол қазіргі бар дүниеде тұрған өзім, келіндерім, балдарым, олардың осында енді шынында кейін бұның бәрі қалып бұлындай болып тұра бермейді, кейін ашылады. Оны осындай ата жолды өрістейді, сол кезде тіптен бұл ондай жаңағы қалыптар тіптен масқара болып танылады да қазіргі жағдайда. Қазіргі жағдайда бір дұрыс сияқты. Сондықтан соны айтып жүрмін. Сондықтан біздерге не істеу керек? Осындай сізбен біз сияқты үлкендер өзіміздің қателіктерімізді болып жатқан көбірек айту керек түзеу үшін. Қателік айтылмаса ол сын болмаған жерін мінзелмейді.
ол ішкі мінін айтып жатқан жоқпыз. Бір анаусы қисық, мынаусы несі кемістігін айтып жатқан жоқ, бірақ жіберген қателіктерін айтып жатырмыз. Осы мен жіберген қателіктерді адамды енді қанша мына Фейсбуктен біреу сынатты да, сіз де өзің айтып жүрген жоқсыз, ана балдарыңыз, келіндеріңіз теріс жаңағың деп. Сосын мен оған жаздым. Сен оны, сен қазір осындай, сен өзің әйеліңді, қызыңды, жан жағыңды жанына жүріп, сен өзің сынап отырсың мен деп. Сен менгейін, деңгейіме шығып қарасай дедім де. Сен етектен қарама, таудың етегінен қара. Сен мен шыққан биікке шықты, сосын қара, не жағдаймен, не себепті айтылған. Сонда ғана түсінесің. Ал енді білімді мекен қалам ұстадым мүмкінде төменде отырып алып, үлкендерді сынау деген ол масқара. Енді тағы да мынандай, сіз енді қанша жыл енді органда қызмет істедіңіз, белгілі айту қызметті сондай дәрежеге жеттіңіз қазір. Қазір енді ол соны қазір біз енді ішкі істер болсын, бәрін бағып айтуы керек, тек мына жастар анау дұрыс емес, анау зұлым, анау жүйе болды, қарап осындай бір қара түнекті үйіп жатыр да, ел басшыларының бәрі қатқан бір жемқорын деп. Енді оның шындығында қандай екенін сіз білесіз ғой. Шында ол қиындық, шында ол әр заманның өзінің қиындығы бар. Сіз соның бәрін қаншама сол әділдікті қалыптанып шығылдап жүргендер көп қой. Соның бірі болдыңыз, иә. Дұрыс еместі айтып, әйтеуір ондай, егер де ондай арада болсын, мейлі қай салада болсын, ондай болмайтын жағдайда бұл қоғам бұзылады, баяғыда өз су алып жердің астына кетер еді да. Мейлі ел билеушілердің арасында болсын, мейлі қай арасында бар ғой, бірақ неге ол енді өзінің деңгейінде, өзінің түсінген деңгейінде сол ана жамандықпен күреседі. Сіз де өзіңіздің деңгейіңізде жамандықпен күрестіңіз кезінде. Мен де өзімді әділетті деп санадым, өз деңгейімде жамандықпен күрестім, бірақ осы ата жолына келгеннен кейін, оның дінді зерттеп бәрін түсінгеннен кейін мүлде ақымақ болғанын түсіндім да. Себебі олай, олай күресу керек емес еді деп. Әттең уақыт жіберіп алдым. А сізде қандай болды енді сондай? Сондай рухани хал болды ма? Оны енді не дейді? Қазір сіз осы жеткен жеңіз, рухани халіңіз өзіңіз кезде осы сол арқы бағалайсыз. Мен қазір өзім деңгейімде бағалаймын. Сондықтан арасында бізге жеке өзіміздің арамызда түсінбеушіліктер болады. Сіз мені түсінкіремейсіз. Неге айтып отыр деп. Бір жағынан мен сіздің анау осы ай мына алдынан шығады ғой деп мен де түсінбеймін сізді көп жерде. Неге алға баспады деп. Өйткені сіз үшін ол беймәлім, мен үшін жүріп өткен жол. Сол сияқты мына қоғамдағы жағдай осындай да. Мысалы қазір отқан мейлі ана прокурор, жоғарғы прокуратура басшысы болсын, соттары болсын, бәрі айналысқанда олар бір қалыпты бір құрдым бақылатайын деп жатқан жоқ қой, енді өзінің дүниелік несі бар. Айналғанда олардың бәрі әділдік іздеп жүр ғой. Бірақ ол әділдікті олар не өзінің түсінік деңгейінде іздейді. Өзінің түсінік деңгейінде. Олар ана жоғарғы иман халіне енбегендер. Олар иманды білім арқылы, яғни мынаны өйтуге болмайды, мынаны бүйтуге болмайды, мынаны деп сосын жеңді. Болашақты қалай түсінеді енді? Сізде солай осы уақытпен түсінікпен болашақты, мысалы балдарға көбірек мынау осы қаражат жинап қойса, біздің қиындығымыз өзімізді көрген балдарымыз көрмесе, үйі болса, машинасы артығымен болса, бұлар қиындық көрмейді, өмірінен өсіп өнеді деген осындай бір қалыпты. Сізде солай ойладыңыз ғой? Енді көрдіңіз ғой, оның пайда болады. А мен осы ата жолына келіп біраз уақыттан кейін шындай дүние тапқышым бұрын мен соны түсіндім да. Бірінші сұрадым, Алла тағала менің кемшілігім, кедейшілігім болсын екен деп. Кемшілігім, кедейшілігім болсын деп сұрадым. Себебі неге? Дүниеменен мен ештемені түзе алмайтынымды анық көзім жетті. Өйткені ол дүниеден өттім ғой, қолыммен ұстап, қаншама дүниені шашып та көрдім, бұлантына дүниемен сатып алынбайтын нәрселер бар екен, сонда түсіндім. Қазір біздің қоғамның халі осындай да. Қазір қоғамға осы дүниеменен осы бір жақсылық болса, бәріміз керемет, біз 30 елдей боламыз деп, мына мен енді Назарбаевты сынаушының бірі менмін де, соған қарап бұл жұрттың бәрі маған қарап жаңағы үріп отқандар көп, жастарым. Ол сынаушының қалай жағдай болды? Мен сынауға оны Алла тағаланың рұқсат бергесін сынаушының. Себебі мен сол елбасы Назарбаевтың бір 7-8 мына түсінде айында кездесіп сөйлестім. Маған ақыл айтқыздырды. Құдайдың рұқсаты ғой оның. Онда сен мынаны былай істеп, былай істеп ақыл айтқызды. Сөйтіп жүргенде қазір осы жазып жатқан ау 5 қадам, 100 қадам, рухани жаңғырудың бәрі айналып келгенде осы ата жолының теріс жағы, қарсы жағы.
Бірақ ол да ата жолын теріс жағы да. Себебі қазір қылатқан мына қылатқан экспонды салды бұл деген мына деген ең қаншама шығын болды осындай болды деп жаңағы қазірмен сынақ осы деп бадыр халықтың ақшасы кетті деп. Бірақ айналып келгенде бұл да ата жолының мүлкі. Ана отырған пирамидада байтерек те ата жолының мүлкі. Болашақта да егер де біз ата жол арқылы осыны алсам, солардың бәрі болашақта халыққа қызмет ететін кешендер. Оны қалай жүр, мына экспо дегеннің өзі әлемнің ғылымдарының, ғылымның ошағы болу керек. Яғни сондай көрсі көрмей қылды ғой. Жетістіктері. Бірақ сол Астанада сондай керуен сарай болу керек негізі. Ол да Құтайдың проектісі, ол ұланған. Күнде ұланған басқаша не болады. Сондай Астанада болу керек. Сондай сөз жерде барлық енді мына ата жолы арқылы қазір Құтайдың осы ғылымы ашылды. Мына мейлі заң саласынан болсын, бір өзінше сіз сияқты сол заң жүйесінде жұмыс істедіңіз, сол сияқты сіздерден тақуалық ізден өзінің кемшіліктер, яғни заңды сіздерден шығаруларыңыз керек. Мінекей қалай болу керек? Өзіңіз енді қазір жоғарыдан қарап қателіктерін көріп отырсыз ғой. Бірақ сіздердің әріптестеріңіз бұрынғы оны білмейді. Олардың қателіктерін қайда баратынын сіз қазір жақсы оқисыз, иә? Солай ғой. Аздап қой, жоқ, ол аздап қой. Кейін бір тепті аша береді адамды. Ана пирамиданы көрсетіп отқан сізге сондай мына зікір алып көрсетіп қана отырмын. Сол сияқты математика саласын, физика саласын, космос зерттеу саласын сондай кешендер болу керек та, олардың бәріне маңдай көз арқылы сол жерде үлкен өзінің мешіті болу керек ортасында, маңдай көз арқылы олар сондай ақпарат алу керек, соған әлемнің таңдалу керек, оны жарысу керек. Сол біз сол жерге Қазақстанға Астанаға барып мына тіркелеміз. Біз осы ашамыз, ғылымнан жаңалық ашамыз деп. Міне ата жолының мақсаты тек қана біз осы осындай бір намаз оқу өзінің ата дәстүрін сол аталарын ұстанған халық. Біз осы алға қарай ғылым жетістікке біз мына үлкен бір әлемге бір сол өзгеріс енгізуіміз керек ғылым тұрғысынан. Міне осында тұр. Мен айта алмай жүргенім осында тұр. Мен оны Айболат пен бұндайлар айта алмаймын бұл әңгімелер. Біз өйткені біз халықтың сұранысына байланысты әңгімелер айтылады. Айболаттың да айтып отырғаным. Осындай жағдайда енді қазір біздің мына әлеуметтік топ енді сіз арасында жүрсіз. Оның ішіндегі мына Мұхаша Түктібай ата ордасы, енді Қари Молда Байымбайдың Арыстан баба ордасын қостық, сөйтіп әрі қарай енді біз енді осылай жалғастырсақ деп отырмыз. Енді бұл не енді? Яғни біз осы мына ордалардың ата жол ордасының үлгісі қандай болу керек кезінде жоғалтып алдық. Қазір енді ордамыз қандай болу керек деді мына сіздер арқылы осы жүйені қалыптастырып жатырмыз енді көрсетуіміз керек. Енді сіздің өзіңіздің қандай ой пікіріңіз бар қазір? Өзің байқағаныңыз болсын мына топтардың ішінде біздің мен қандай жағдайда болсын қазіргі бүгінгі қателігіміз ертеңгі мына қарасам бүгінгі жүріп отырған қателігімізді өзіміз айтып өзіміз деп отырмасақ мына ел биліктің өзара ішінде сын жоқ қой қылып деп мақтан атақ бар жерде біз мысалы керемет болдық деп өзімізді атаққұмарлықпен атағымызды шығарып осындай бір абыройға бір тұратын болсақ ол жерде иманның шатағы пайда болады да әулесінің ұзағына түсеміз. Осы қазір мысалы ел билеуші жерде тек атақ қана бар, олар ештеме кір жуытпайды. Осы сол сияқты мына жазушылар қоғамында атақ, олар біз қазақ рухын көтеріп жатырмыз. Қазір білімді қоғамдардың бәрінде ешқайсысында қарап отырсаң қате жоқ бәрі. Ана жастардың өз дін ұстанымында шариғат ұстап жатырмыз, мазхаб ұстап жатырмыз. Бізде дейді қалай жалаңбас жүріп намаз оқып жатырмыз деп олардың бәрі сосын енді өздеріңіз көтеріп қойғанда мен соғыммын, мен тақуамын, мен ғалыммын, мен ақынмын деп. Бірақ сын жоқ, өзара сын жоқ. Сынға, өзара сынға. Біздер сынасақ, бірден шарт ете қалады да өзімізге дұрыс қояды. Енді осындай жағдай ата жолында да болды. Біз орда мен аққу сұңқармын, болды мен қасиеттім, сен тек мен айтқаныммен жүруің керек деп, атақпен сол атаққа артында шатағына байланғанын бір мен. Әйелім екеуміз таласып қалдық та, атаққа таластық. Атаққа таласқанда мен енді өзімнің алла тағаланың берген дәрежені қалай да еркектікпен орындауым керек қой, шариғатпен. Айналайын, Құран шариғат деген осы ғой. Бұл жерде еркек мен басқаруым керек. Ата жолын бұл сен шыққанда деген жоқ. Сен бәрі ата жолын бүлдірген мен басқарамын деді. Мен көтеремін деді. Мен көрдім атақ қой енді. Осы жағдай бұл не? Бұл менің қалмасында кішкентай ғана бір белгісі ғой. Осы бүкіл қазір қазақ қоғамында осы атақ болып жатқан осы мына жағдай. Соны сіздің байқағаныңыз қандай?
Мен бірінші айтым келгені, мен кешірек естіп танысып қалдым. Таныстым демей, шет жағымен таныстым, 60-қа келген таныстым. Қазір мен 64-тем ғой. Бір-екі жылы оқытым жазбаларыңызды. Содан кейін келіп жүргеніме бір жыл болды. Бір жыл. Енді мен байқаған бұнда, мен бұрында оқыған, мысалы, үлкен елдерде, дамыған елдерде, маңдай көз деген не бар, маңдай көз арқылы тылсымға түсіп, ана жақтағы әулиелерден өзіңді әрбір сұрақтар бар ғой, соған жауап алуға. Крутой народиді, бұның сақырыпта айтып өткен бұның бәрін. Әсіресе Россияда, Европада, Америкада көп сондай кітаптарды көп оқыдым, бірақ та оның қалай жететін мен білмедім. Енді мен қарап мына жазбалардың оқығанда, біздің аталарымыз кешегі оқымаған, жазбасы жоқ, тұқ білмейтіндер, сонда үлкен ілім бар екен өзім сезінді, әқырын соған келіп, үйрендім келді. Соған келдім. Әрине мен шет жағында, кішкентай бір жақ шет жағында, сонда да біздің мына аталарымыз қалдырып кеткен тәртіппен жүрсек, соны азап кіруге болатынын сездім. Ал біздің көп кісілеріміз бар, оқығандар бар, жастар бар. Сол Европаны, Россияның оқыған кітаптарымен жүрді, бірақ та оған қалай кіруіні білмейді. Ал сол қалай кірудің жолы біздің аталарымызда бар екен. Енді мен шет жағын көрдім, ана жолы зікірді айтып атам ғой, шет жағы зікірде келгенде хабар келеді екен. Содан кейін көріністері болады. Енді маған көріністерді аздап көрсетіп атыр. Сол кішкентайдың өзі менің үлкен әсер беріп атыр. Енді соған енді мен екі ай соған білейін деп әзір қатысу үшін зікіршуін зікірген. Енді көрдіңіз ба, енді қазір мұны сіз мен енді бір жағынан сізді осында қастырып бір деңіп жүргенде енді көбісі мен түсінбейді да анау жәкең неге сүйреп жүр деген сияқты ойлар. Өйткені анау сізде енді жастар бар ғой, кәдімгі орнап жүрген, мен қаншалам, мен анаған қарап алсам анау маңдай көзінен осы хабар алып жатырмын. Бірақ айналып келгенде мен айтып жүрген әркімнің мына пайғамбарлық жасы дейді ғой, мынау әркімнің өзінің жасына қарай алланың беретін деңгейі бар. Мына үлкендер міне қазір үлкендер, қазақ халқында үлкендер, вот біздің қатарымыз көтерілмей, қазақ халқы ешқашан да рухани болып жетілмейді. Біз қатарымыз көтерілсе барамын, бізден жоғарылар, олар енді, олар мүлде жалып қалғандар. Өйткен неге ол деңгей? Қазір нағыз мына пайғамбарлық жас, мына сіз бен біздің жасымыз келіп отқан осы деңгей, нағыз енді осы жалғанатын деңгей бір. Екіншіден, енді сіздің кемшілігіңіз неде? Мен сіз жетілгенде, қазір сіздің кемшілігіңіз өмір бойы сіз қызмет істедіңіз. Қойыңызға күрек ұстаған жоқсыз. Ешқандай былай дұрыс бар ғой, енді қазір ол оған бір көп сондай ақын жазушы дегенде соның өзі сізге кері әсерін берді, зиянын берді. Байқадыңыз ба? Оны мен сізге айтқан, мына қиындықтан өту керек, қиындықтан өту керек деп қайта жақсы болды. Мына жерден әйтеуір мына пәтер ауыстыру керек болды, от жағу керек болды. Сізді сосын әйел осыны алып өзіңіз енді көріңіз, от жағушы болды деп қызмет істеп. Неге қандай да болсын соқылықты енді меңгерушінің кезінде әуелі сондай жұмыстарға жеткен. Мен талай оқыдым, ана әуелі ана шәкіртті бір жаңа көше сыпыртады, мына әжетхананы тазартырады, ана бақшаға салып қояды, мал бақтырады, соған өткізетін болған. Бұл не, Мұса пайғамбардың өзін 8 жыл 10 жыл қой бақтырған ғой, құранда тұр ғой. Сонда мына сіздің көріңіз, ана қол өнер болу керек, қол қимылдау керек, қол қимылдамаса бас ойланбайды. Ал бас ойланбайтын болса, сіз маңдай көзіңіз ашылмайды. Көріңіз ба, қазір енді сіз қалай сол қол жұмыстарын істей бастаңыз, сіздің қарап отсаңыз енді жасыңызға, атқарған қызметіңізге, неңізге болса, оны сіздің жасыңызда, сіздің шеніңізбен ол ешкім от жақпайды. Ешкім от жағып оны мынаны істемейді неге. Бір жағынан көрдіңіз ба, сіз сол сынақты, сіз өзіңіз қарапайымдылыққа түстіңіз, мен кіммін енді қазір, мен жұрт сияқты адаммын, я жұртқа от жағып беріп, ана орда қызмет жасай беремін. Көрдіңіз ба, маңдай көзің қылынан қабарып келе бастады. Оны маңдай бұрынғыменен қазіргі мүлде біз. Қазіргі мысалы сіздің ана шеңберді көріңіз, жоғарыдан, аспаннан ана деген от шеңбер болады екен. Сосын төмен түсе түсе болады, кішкентай кішкентай болады да, бір уақыт бір қысымға келген кезде ол ана ұшқын жарылады да, ұшқын болып
мына адамдарға ереді екен. Соны көрсеттіңіз ғой. Көрсеттім. Міне, сонда ол әлі әлемдегі мына философтарында бәрінде айтпаған әңгімесі қазаққа беріпті сіз арқылы. Ол не? Рух деген ол негізі ол от. Рухтың негізі от болды. Ол су болып түспейді, ол от болып түседі неге. Рухтың негізі от. От деген сөйтіп бит қана сөйтіп тұрған үлкен кеңістікте пайда болар. Рух сөздер ғой. Сөйтіп, сонда қазақта бар, бір тілің от, бір тілің су, екі тілде сөйлесең, діліңді құртасың деген қазақта бір сөз бар, екі тілде. Сол от деген ол ма, тіл білім ма, сөйтіп келеді де, қысыла береді, ана төмен өйткені бір қабаттан екінші қабатқа өткен кезде ол бейнесін өзгертеді, көлемін өзгертеді. Мысалы, қазір біздің маңдай көздегі, мысалы жанымыз, дың өзі кеңшілік дейді, жаныңыз кеңу керек. Ол қалай? Жанға сондай құпия деректер, қазір сонымен жаныңыздың тығыздығы сіздің артып атыр. Ол жаныңыз ол көлем өсіп атқан жоқ. Жанның тығыздығы артып атыр, жанға өзі кішкентай ақ клетка ғой. Тығыздығы арта береді, маңдай көзі арқылы жанына кеңістікке шыққан кезде ол жіп күмісше ұзара береді да, мысалы сіз әлемдік төбеден көретін дәрежеге жетесіз. Бүкіл әлемді. Сол сияқты ана бүкіл қазір мына оқиғаларға, бұрынғы атаулардың жүрген іздеріне жалғандырмасыз жанарқы. Әр зікірде осындай өзің бір несі болады. Біреу бүйрекпен байланыс, біреу бауырмен байланыс, өзің ағзаларыңызбен сондай 41 сізде періштелі қуат бар. Сол 41 періштелі қуаттың сіз соның бәрін әуел жалғап аласыз, сосын кете бересіз, сосын бар жаңағыдай деректер жанға жазыла бастайды. Анау жазылған жанға берілген көрсетті, жаныңыз көрді. Яғни рух деген сондай бұның артында енді аржағында ғылымның сарайы тұр сіздің есік. Көріңіз оны. Бірақ осыған енді меңгеру үшін көбісі түсініп жатқан жоқ. Бұған не керек? Қол еңбегі керек. Біз қазақ халқындағы қазір халықты азғырып жатқан анау мұнайды алу керек те, мына жер қазу байлығын алу керек те, оның бәрін біз арабтар сияқты таратып беріп, түкістенбей шетелден жалдап алуымыз керек те, мінекей ең осы қасірет осы отыр. Енді осы елбасы Назарбаев бүкілден бастап олар қасірет неде отыр? Қолдарына күрек ұстамайды. Олар мына қызметкер осы партиямен немен келді де ештеме істемейді, дайын сол халық сосын халықты өзіндей қылып жатыр. Міне осы жағдай қазақты құртып жатқан. Енді егер де сол мынау Назарбаевтан басқа мынау Тоқаевта шында бір өздеріне бір не алып андай саяжай ма бір қолына күрек істеп мал бағып сөйтіп жұмыс істесе ана ойланар еді. Ана рухани жалғанар еді. Біз осындай рухани жалғанды қолдан үзіп жатырмыз. Ауылды қиратып болдық. Неге? Бізге ауылға барып өзіміз барып ең болмаса демалысымызда барып ана шетелге барып мен суға түсіп мен керемет демалдым дегенше ауылға барып ең болмаса қойды бағып кітабыңды алып жүріп оқысаң ол басқаша болады да табиғатпен. Міне біз осыны тек тұқыртып алып енді әлі тұр енді екі ай деп отырсыз. Ол өткен екі ай деп өзіңізді осындай шектеп қойғанның өзінде де ол әлі сіздің рухани жетілмегеніңізден хабар береді да. Ол қалай? Егер де сіз ертең мына өзіңізден шыққан қызыңыздың, ана жұбайыңыздың, өзіңіздің әйтеуір інілеріңіз бар, ағайындарыңыздың болашағын ойласаңыз сіз мүлде бәрін қоя беретініңіз да керек жоқ мына нәрсені. Мен қалай осыны меңгеруім керек деп. Мен ол жаңа Айбулаттың әңгімесінен шығады ғой. Мынандай мен өз басымда мынандай жағдай болды. Інілерім бәрі қарасам енді бір біріне ақша бердім, анау не бердім деп арасында алауыздық пайда болған. Енді туысқан адамның арасында ақша жүреді, дүние жүреді, бірақ енді оны сен қайтадан сұрасың деп ол мен ескерттім де ол болмайды ғой. Бердің бе? Бердің. Ол енді жағдай келмесе қайтып бір. Бірақ осындай төмендеп кеткенін байқадымда мен Алла тағаладан сұрадым, мен қалай осыдан шығар жолым деп. Маған осы шығар жол қалай да ата жолын меңгеру керек деп. Сосын енді оны мен сынадым, маған жұмыс беріп сынады. Жұмыс берді. Енді мен әйтеуір кезінде қызмет істедім, қолымнан әйтеуір тауыстыр өнер келді, әр жерден жұмыстар ұсынды. Мен бірақ соған мен барған жоқпын, әйелімде жіберген жоқ, маған болмайды. Кемшілігім кедейшілігім болсын, мен қалай да осыны меңгеруім керек деп. Шында мен енді кедейшілікті көрсетті. Кедейшілік сонда мен шында бұрын ақшаны кәдімгі есептемей жүргенім, ол енді тиын санап оның бәрін сонан өттім. Бұл да бір жақсы мен үшін үлкен сабақ болды да. Оның бәрі керек екенін сонан өтіп келіп ең соңында енді мына рухани халге ену басталды. Рухани халге сол Шәкәрім атамыздың айтқан кемпірің жоқ қуаты, қолымнан жоқ суат деген. Мен осы құпияны шешім іздедім, ол қалай деп. Сонда қарап отырсаң оның бәрі қазір өзіміз қасымызда жүргенде біз сонан күнде өтіп жүрміз.